Біз үшін қос қуаныш. Президенттің Алматы облысының екеулі орталығын Қапшағай қаласы етуі, шаһардың есімін, шаһардың атын Дінмұхаммед Қонаев есімімен ауыстыру ұсынысына туралы тұрғындар осылай дейді. Халық қордаланған мәселесі көп, елді мекеннің тіршілігі қайта жанданып, көркейе түсеріне сенімді. Қапшағай қаласы енді бүтін бір облыстың әкімшілік орталығы болады. Мемлекет басшысы осындай ұсыныс айтты. Бұл жаңалық халықтың көңілінен шыққаны анық, өйткені енді еңбекші қазақ, іле, талғар аудандарының тұрғындарына маңызды мәселелерін шешу үшін 200 шақырымды артқа тастап, Талдықорғанға сабылудың қажеті болмайды. Қапшағайлық Майя Қасымова президент жолдауында көптің көкейіндегі түйткілдер айтылды дейді. Соның бірі Қапшағай қаласын облыс орталығына айналдыру. Бұл бастама шаһар экономикасының гүлденуіне жол ашты. Болашақта үлкен қала болуына үмітіміз зор. Үлкен болып өркейі өсуін жұмыс тұрғыдан көп жұмыстар ашылса екен дейміз. Артымыздағы жастар болашағына көркейе түссе екен дейміз. Қапшағайда жыл өткен сайын өндіріс пен құрылыс жұмыстарының көлемі өсіп, жаңа кәсіпорындар іске қосылуда. Бүгінде шаһарда 60 мыңнан астам адам тұрады. Қала әкімінің сөзінше, әкімшілік орталыққа айналу арқылы халық саны еселенбек. Бұл өте керемет болады. Болашақта неге десеңіздер, қазір мынау бұрынғы инфрақұрылымның бәрі қайтадан жаңартылып орнына келіп, одан кейін жаңадан жұмыс орындары ашылады. Біз қазір мына жобалық сметалық құжаттардың бәрін дайындап қойдық. Қандай жаңағы осы жерде проблемный вопростар болған өзіміз білеміз жақсы, өйткені қазір мына кәріз жүйелерді, су жүйелерді, жылу жүйелердің бәрін бізде жобалық сметалық құжаттары дайын тұр. Жалпы біз дайынбыз. Жергілікті тұрғындар үшін бұл тарихи оқиғамен пара-пара. Президенттің ұсынысын қуана қабылдадық дейді. Біз жақсы жаңалық, иә, көп мына жұмыс істейтіндер көбісі мына бюджетниктер, бұрын Талдықорғанға барып, ол жақтан тестирование өтіп, ары-бері шапқылап жүрсе, қазір енді көп мәселелер осында шешілетін болады. Бұл өте дұрыс шешім. Жолдар жөнделіп, бюджетке түсетін қаржы көлемі ұлғаяды. Жоғары оқу орындары ашылады. Қапшағайлықтар қала атауының Қонаев болып өзгеруінде құптап отыр. Олардың сөзінше, елімізде 40-тан аса қала тұрғызған Дінмұхаммед Ахметұлының есімін ұлықтау тарихи маңызы зор шешім. Ол атамыз бір емес қаншама қала салған, соның біреуі осы Қапшағай қаласы ғой. Болғанда қуанып жатырмыз, бәрі қуаныштымыз. Қонаев атамыздың туып өскен жері, еңбегі сіңген жері дұрыс. Асау толқынды іле өзенінің жағасына орын тепкен Қапшағайдың туристік әлеуеті де зор. Жергілікті тұрғындар шаһардың кемер келешегінен зор үміт күтеді. Әрі алдағы оң өзгерістердің арқасында қайтадан қайнаған тіршіліктің ортасына айналарына сенімді. Нұрсұлтан Тілектесов, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан.